Көчмен қырғыз қалқы өзінің қада салтын, ұлыттық балулықтарын бекем сақтап келген елі. Учырда заман талабына жараша елдік үрп адаттар ыңғайыменен толықталса, кебір салттар батыштың ағымына қарай түп көтеген өзгөртіп барат. Көрнікті салттардың бірі күйосилу салты. Тарихи шарттарға байланышты ар түрді үче қалыптанған. Алтыннан сенің сарайын, ай шыққанша қарайын, ай шыққанша келмесең деген, азауын тартып қалайын, күміштен сенің сарайын деген, ой күн шыққанша қарайын, күн шыққанша келмесең деген, күйдің тапшыны өлмем қалайын, қаланы ой боян деген. Күйе бала қайын жұртынан именіп, қол жеңіменен жүзін жау алған, қызды алып кету үшін туған ұрығы, достыры жандап жүрген. Күйкөлер келіп балалар, көбалар келіп қатар тұрға саялар. Құдалашқан тарап көрінді қалған, бұл жүрілгі шаңды бей үрменін қоштылған. Көрінігі бар екен, ұтығыр. Деген бұл аз, апшың деген, апшың, апшың, апшың. Қыз жеңесі менен бала тараптан бірі өтшіғып өз өнерлерін сынашқан. Тамаша әретінде айтылған құйықым сөздер той шаңын ашқан. Ақ жолып тұрсам салғынып, ай нұру саңа ағынып, ақтам ағын өздіре жеңе, ақ мөн жоқты болсаң тағыны, ай ақ шуыры болсаң тағыны. Ой бай жеңелер өздірдің өрмен жүректі. Өлесімнің қаласы, салқын екен абасы, жеңелерін күйгізгені, ақ қалпа кемнің баласы, ей ақ қалпа кемнің. Мен бі, мен бі. Бішкек менен Баткендін ортосында таласы, таны алсан таны ағыла, көрмесек көр ағыла, ой білмесек біліп ағыла, мен төбелес баласыға, мен төбелес баласы. Ой ұқпасақ ұғағылыға, мен төбелес баласыға, мен төбелес баласы. Андан кейін қыз тарап, келген күйе балдарға қолғы су құйып, төрден орын берішкен. Қойлар болсын. Шеріндік болсын, қойлар бола берсін. Қонақ толған соң екі жасқа бақтылы тұрмыш тілеп, айылдың ең қадырлы байбичесі өз батасын берген. Аллаһу акбар.